нд федерация мен астана екеуі сөйлесіп енді содан кейін бірде бір рет төреші өлтірмейді қарайық жоспар емес кәдімгідей а жоспар болды біз ойынды осылай бастаймыз қарымта шабуылдар клубтың ойыншыларға қарызы әлде ә, жалпы клубтың жалпы қарыздары Жалпы. нәтиже жоқ не чемпионат жоқ ыыы чемпиондық титулы не еурокубок достар сіздерге бір керемет жаңалығымыз бар сыйлығымыз бар деп те айтсақ болады осы біздің подкастымыздың барысында әрбір 5-7 минут сайын әріптер шығып отыратын болады әріптердің саны жетеуі сол тізбекті жинау арқылы сіз біздің сайтымызға немесе мобильді қосымшамызға өтіп сол әріптерді барлығын теріп біздің керемет сыйлығымызды алып кетулеріңізге мүмкіндігіңіз бар ескерте кетейік біздің сыйлығымыз алғашқы жүз адамға берілетін болады сәттілік достар сәлем достар сіздермен пари матч қазақстан юuтuб каналының жүргізушісі әлімжан тасболатұлы және біздің дәл осы студиямызда кезекті керемет подкаст және бүгінгі подкастымыздың қонақтары ә, сетанда спорт қазақстан ә, каналының комментаторы бексұлтан қос. және де ә, барада абата ютуб жобасының және неге сізді екінші қылып қалдырып қойды десеңіз ә, қазақстан ұлттық құрамасының жағажай футболының ойыншысы ә, испанияға барып Ө, жоқ дегенде 14 төрт гол жіберіп па қалай болып қалды ені ереке ербол қайыров иә ерекең қазіргі таңда әм, кандидат мастер спортасыз иә жағажай футболынан иә мастер спорт а мастер спортысыз ба жағажай футболынан мастер спортасы тек қана спорт журналисі комментатор ғана емес ойыншы болып жүрген ә, джейми вардидің қазақша вариант ереке ереке қош келдіңіз иә рахмет қош көрдік көргенімізге қуаныштымыз біраз болды келмегеніңізге сол екі апта испания елінде болдыңыз кадис қаласында австрияда болдым австрияда болдыңыз сол іс сапардан келе алмай жүрдіңіз келгеніңізге рахмет өте қне үшін жеке ұшағым сынып қалды ғой сондықтан келе алмадым мен ертерек жеке ұшағыңыз ба иә со жақта жөндетіп асықпай жаттыңыз ба енді а не үшін деім пиващ ойнайды дедім ба жоқ андай вообще из низов бастап бастап бірден футболшы болып кетті дегенше ұлттық құрада ойнай ма деп ойладым да ұлттық құрада ойнап жүр ғой енді ойласаң спорт журналист болып иә жалпы енді әдеттегі сұрағымыз иә көңіл күй қалай жалпы жақсы ма барлығы иә жақсы кеше астана ақтөбе ойында болдым ғой тамашаладым соны блог түсірдім ғой енді сендерді көрмедім қайда болдыңдар біз болған жоқпыз мен ол кезде кфлдың арнасына орталық матч бағдарламасын жүргіз ешкімге керек емес студия ма білмеймін она қарамайды жоқ қарайды вест хэм юнайтед манчестер юнайтед арасында матч жүргіздім тейн жеті дегі. жетідегі иә екі де бір жоқ жетідегі басталғанда а қа жетіде басталды емес па ойын жетіде басталды иә иә енді ә, премьер лига туралы әңгіме айтамыз астана ә... шлифт болған жоқ бірден айтамын <laughs> астана ақтөбе ойынына сәл ә, сосынырақ келейік бірінші ә, бұл жерде енді ә, ордабасыдан бастағым келіп тұр мен Аха. жалпы осы турда ә, өз алаңында жеңіске жеңіліп қалды сол ойынды бексұлтан өзің жүргіздің yeah. жалпы ордабасы сапында қазір не болып жатыр дегенде сұрақ туындайды себебі бұдан алдын дәл осы клуб ә, тобылға қонақта бірден нөл есебімен жеңілгенін білеміз жалпы со ойындарын былай қарап тұрсақ қызылжарды қонақта әрең дегенде отты ә, кирилл кекерді алып келген кезде ә, ордабасының басшылығы дәл осы бірінші орынды сақтап қалады чемпион болады деді көптеген қауесеттер жүрді қайрат нұрдәулетовті шақырды деп жарты жылға бірақ қайрат нұрдәулетов келіспеді дегендей ә, жалпы ордабасыға қазір не жетіспей жатыр дәл осы чемпиондық таластан енді жетпіс пайызға шығып кетті ғой қазір ереке өзіңіз не жетіспейді екен не жетіспейді төрт миллион жетіспейді екен неге өткен жылғы сыйақылар алмай жатыр ғой жоқ бүкіллі күнге дейін бүкіл іс сол төрт жүз миллионда ма жоқ бұл бір факторлардың бірі мм сондықтан да ыы қарыздары бар екен кейін басшылыққа ауысты және де өткен жылы басшылықтың өзін, өзінде адамдар бар ғой мысалы ойыншыларды қадағалап тұрады оларға мотивация береді Ө, кейбір ойыншылар қыдырады екен мысалы иә матчтың алдында матчтан кейін оларға да көңіл бөлу керек сияқты сондықтан да кішкене қаталдау керек асхат сейсенбек ол жақында ғана футболға кел иә кезінде достар ұлттық құрамамыздың осы керемет жейдесін жеңіп алғың келед ма олай болса шарттарымыз әдеттегідей біздің арнамызға тіркел лайкыңды бас және керемет пікіріңді қалдыр және осы пікір жазған адамдардың ішінен бір жеңімпазды таңдаймыз және осы керемет жейде саған бұйырып қалуы мүмкін сәттілік достар екінші лигада мүмкін доп тепкен шығар білмеймін көрген жоқпын әйтеуір википедияда ондай ақпарат бар бірақта футболдан түк хабары жоқ иә оған бағлан кесіп көмектесіп жатыр консультант ретінде иә әрине ә, бағлан қожабайұлының өздерінің өзінің ойыншылары бар дегенде, өзінің адамдары бар дегенде, сондықтан да олар осы жылы жылдың соңында ә, бүкіл футболшыларын алып тастайды ә, бұрынғы басшылықтың ойыншыларын алып тастайды сосын ә, жас футболшылар қандай ә, ә, ойыншыларды алады алып тастайды алып тастайды иә қазір біреуін ақ алып тастады ғой дар кетті ғой иә мысалы отыздан Қазі, асқан футболшылар бар ғой егер мен аттарын айтсам ертең ренжіп қалады ғой сондықтан да бәрі біліп тұр ғой иә ы не номерін айта аласыз ба сегіз бен тоғызды нөмері есімде жоқ сегіз бен тоғыз ғой мүмкін мүмкін бірақ та егерде егер де олардың орнына басқа футболшылар тапса онда міндетті түрде кетеді бірақ та менің естуімше ұлттық құраманың кеңейтілген тізімінде ааы ә, футболшылар бар негізі ол тізімде оларды шақырды ыыы ә, ұсыныс жасады бірақ та жылдың соңында осындай шешімге келеді егер де аналар көнсе онда басқа барады жасы жиырма төрт жиырма бес жастағы футболшылар ғой енді қорғаушылар да бар сағдат тұрсынбай қалады кеше ғана астанада оны көріп қалдым астана қалай екен денсаулығы қалай екен, денсаулығы мықты ыыы бұл үйінде емде емдеуден емде өтіп жатыр контракт беріп па мынауғай береді ме екен бар сияқты бередіси о болмаа бізде простое кімге береді енді қазақ, қазақ футболында мындай үние бар ғой жергілікті футболшы ғой енді бір жылға келісім шартқа отырасың жарақат алып қалғаннан кейін контрактың біткеннен кейін сен ешкімге керек емессің себебі ол келсе сол бір ә, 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 наурыз айларында келіп қалуы мүмкін иә яғни үш ай бойы жайдан жай жалақы алып отырады деген де дүние бар да одан да ары қарай екі ай күтесің жазда қатарға қосып ала салуға болады дегендей жалпы жаңаы ордабасының футболшылары жағдайын айттыңыз иә қазір дәл қазір қандай жағдайда жаңағы сыйақыны алмай жатыр дедіңіз бірақ ә, жеңістің де ә, жоғары деңгейдегі команда екенін ұмытпайық төрт ойын қатарынан міне астана болсын тобыл басқа да командаларды жеңілмей міне төртінші ойын қатарынан жеңілмей келе жатыр лига кубогының финалында иә лига кубогының финалында шығып отыр енді маусым солар қорытындылап береді иә астанаға қарсы ойнап ә, сол себепті де өз ойын тамашаладым алғашқы тайм толықтай жеңістің пайдасына аяқталды өзінің тактикасы болды яғни амалсыздан барған жоспар емес кәдімгідей ә, а жоспары болды біз ойынды осылай бастаймыз қарымта шабуылдар ә, вертикалды футбол ә, диагональдар жиі көрдік қапталдағы ойыншылар жылдам үнемі қашып өтті және осылай нәтижеге жетіп отыр алғашқы таймда екі гол тастап кейінгі қырық бес минутта жай қорғаныста ойнап шықты мынау футболшылардың мотивациялары жоқ сияқты ө, көбінесе жеңістің футболшыларын қарастырсақ олардың шеберлігі шибер, ордабастан әлдеқайда жоғары деп айта алмаймыз ғой бі? бірақ та олар жүгіреді ордабастың yeah. футболшылары жүгірмейді sol, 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 сол сол бізде мынандай ғой yeah. қазір де бір қызығы мына маусымның соңында дәл осы жеңіс турнир кестеінің екінші жағындағы деп айтайықшы ы құрамның ойыншылары келесі жылға келісімшартты алу үшін де қазір өзін жақсы көрсетеді да себебі сол қайтадан келетіндей біздің иә қазақ... қазақ футболының иә ауруы бір жылға келісімшарт береді бірінші жарты жылдықта аздап демалып жүрге болады ширить етіп ақша тауып екіншіні ойнау керек себебі сен тағы да контракт жасау керексің дегендей бұл жерде мынандай сұрақ ордабасы футбол клубынын жалпы ойындарын қарап отырмыз осы маусымдағы ойынын қарап отырмыз былтыр енді көбінесе стандартты жағдайда асхат тағыбергеннің керемет маусымының арқасында иә он төрт гол соқты емес пе былтыр қателеспесек иә yeah. чемпиондық дәрежеге жетті биыл ә, дәл сол негізгі құрамдарды құрамдағы ойыншыларды сақтап қалды бір екі ойыншыны қатарға қосты сіздерде мынандай ой қалыптаспай ма ордабасы футбол клубының жалпы ойыншылардың емес жалпы құрамның жылдамдығы орта жылдамдықтан төмен деген себебі жылдам бір қарымта шабуыл ә, жылдам ойыншылар қандай қапталдан да бір өтіп алдап өзінің жеке шеберлігін алатын емес барлығының техникасы мықты барлығының аты да бар бәрінің соққылары да доппен ойнауы да жақсы бірақ ә, кейбір ойыншыларда сол кейбір ойыншылар емес осы ә, ә, әрбір сәттерде сол да жаңағы жеңіске қарсы ойнаған жеңіске қарсы ойнаған кезде аделоның ә, өзі де ә, қапталдан бірнеше рет өтіп кетті екінші гол соқ соғылған кезде де бірінші гол соғылған кезде де ерланов пен пластун ана жерде ұйықтап қалып тұр да былай қарап тұрсаң сондай ой қалыптасып қалыптаспай ма сіздерде өте ә, жылдамдығы төмен құрам деп иә дәл сондай негізі мынау ордабасының тактикасы интерге ұқсайды жүз пайыз содан қайталанған десек те болады екі орталық шабуылшы нағыз шабуылшылар сосын қапталға ек артатын команда і енді интерде мысалы дюмфрис пен димарк ойнаса ал бұл жерде пен астанов жалпы олар да нашар ойыншы деп жатқан жоқпын жақсы бірақ бәрібір де сол екі позицияда ойнайтын футболшылар сенің командаңдағы ең үздік футболшылар болу керек та сонымен қоса допты қорғаныс пен байдан байланыстыратын бір ғана футболшы ол исламхан мысалы исламхан допты қабылдаса ғана алға қарай пас беруге тырысады ал қалған ойыншылардың барлығы сол бауыржанды іздейді бауыржан болмаса мүлдем жалпы шабуылдай өтпейтін еді жалпы сол исламханның пасынан кейін севал ә гол соққан жоқ па еді сол кезде иә енді екі орталық шабуылшы сәл әлсіздеп тұрған сияқты менің пікірімше сонымен қоса қапталдағы ойыншылар енді орта орта деңгейдегі футболшылар бірақ негізі аса жоғары деңгейде болу керек бұндай жүйемен өнер көрсетсең ал орталық шабуылшылар сол қапталдан келген пастарды пастарға нүкте қоятын ойыншылар керек мысалы паспен бір соққы жасап гол соғатын бір форвард керек шығар мысалы тарими немесе жаңағы арноуи сияқтыбо франция франциялық шабуылшы тюрам тюрам сияқты мүмкін сондай шығар иә пасс қапталдан тұрады да пас бере береді пас бере береді бірақ оны нүкте қоятын ешкім жоқ жалпы біздің премьер лига орталық қорғаушылары да ақымақ емес қой ондай 네. ондай пастарды өткізу үшін ше бірақ енді сондай жалпы деңгей төмендеу мхм және соның көрінісі де осы ы мысалы тура сондай тактика бірақ бір ғана өзгеріс бар жеңісте жеңіс ордабасы қалай ойнау керек екенін көрсеткен сияқты менің ойымша өйткені Адильо мен бруно сила ойқастады біреуі оң аттан екінші әлялық, ек, сол аттан, португалиялық и сол екі фингер арқылы шабуылдардың барлығы ұйымдастырылды және ортада иә ортада бір футболшы кем болады жартылай қорғаныста бірақ бәрібір де қапталға екі қапталдды іске қосып мысалы ордабасы қапталмен шабуылдаса бір ғана ойыншы да сүйімбаев жалғыз үзылып қалады исламхан жүгіріп барып көмекке келем дегенше біраз уақыт өтіп кетеді сөйтіп шабуылдар да өте баяу ол шабуылдарға қарсыластың қорғаушылары өз позициясына қайтып үлгеріп қалады жалпы сол себепті мүмкін үш шабуылшымен ойнау керек шығар шабуылды күшейту үшін па иә біз неге ордабастан бастадық шымкентин екенін көрініп тұр жоқ ол оған қатысы жоқ просто ордабасының қазір дәл осылай негізгі орындарда бірінші орындарда келе жатып ыыы дәл осылай маусымішің соңда... кеіп тұр ма иә yeah. жоқ маған бәрібір негізі кеккер келгенде де ең мүмкін ең мүмкіндігі жоғары команда осы ордабасы болды ғой ақтөбе yeah. ар жақта yeah. шайып бастады yeah. опайларын жоғалты астана бірінші yeah. мүлдем нашар yeah. ойнады астанадан ешкім күткен жоқ қой yeah. алғашқы ал, yeah. айналымнан кейінгі нәтижеден кейін жалпы ордабасыта осындай әйтпесе мысалы үш жартылай қорғаушы бар да мақұл үш жартылай қорғаушы енді орта мықты базар жоқ mm -hmm. бірақ артықта бір футболшы сиыспай жатқан сияқты а mm а -hmm. макаренко немесе әбікен оның орнына шығатын әбікендікі жарақат бар сияқты yeah. және тағыберген мен исламхан да үшеуі mm былай -hmm. Yeah, м yeah, бір біріне жақын араласып жүрген сияқты yeah, менің ойымша жалпы бірін бірінің аяғын ұсап ұстап жүрген сияқты иә yeah. жаңа мәселеге келетін болсақ ереке ә, ақша мәселелер бар деп жатсыз қарыз ә, клубтың ойыншыларға қарызы ма әлде ә, жалпы клубтың жалпы қарыздары ма жалпы қарыздары негізі бүкіл команда чемпионатты жеңді ғой иә чемпионатты жеңіске yeah. былтырғы ма иә yeah. uh -huh. бапкерлік штаб та бар персонал да бар әкімшілік те бар футболшылар да бар толықтай барлығы 400 жүз миллион теңге жоқ миллион теңге түсінікті ол ойыншыларға қарызы ма ойыншыларға да әкімшілікке де яғни бапкерлерге де былтырғы шамамен отыз бермеген ба басқа иән басқбасқәкімі қателеспесем осындай ыы мотивация берді ойыншыларға да әкімшілікке де бапкерлерге деймі ма сол әкімшіліктердің қарызын жабу керек сияқты бірінші кезекте жоқ әкімшілік болған кезде бұл бүкіл командаға беріледі ғой ғойчемпионатта жеңіске жетсеңдер онда төрт жүз миллион әкімшілік деген администратор администрторар жаңағы смм мамандары жаңағы массажисттер дегенді айтып жатырсыз ба әкімшілік сізбәсәкімшілік мри емес команданың әкімшілік администрация иә иә түсінікті кім кінәлі деп ойлайсыз бұл мәселеге неге бұндай дүние пайда болды мысалға маусым басында ақша бөлініпақан шымкенттің менталитеті кінәлі себебі егерде командада ойын жүрсе бәрібір біз араласамыз біз олардан гөрі біз мықты білеміз деп араласа береді араласа береді неліктен алғашқы турларда баста проблема болды бірден араласа береді тренировкаға келді жаман сөздер айтып ойыншыларға қысым көрсетілді hmm. анау александр седнев ауруханаға түсіп кетті ә, кейін қысым көрсеті көрсетіліп өзі кетіп қалды маған керек емес бүкіл жалақысынан бас тартты ғой сөйтіп жаңа басшылық келді ә, трансферлер мәселесіне араласты кристиан товар сияқты қайдағы бір шлактарды шақырды иә игнатович шақырды мейлі жақсы игнатовичті әлсіз қақпашы деп айтуға шамам келмейді бірақ та одан да артық біөзіміздіңл одан мықтырақ емес дейміз ғой иә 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 сондықтан да осы жұмысқа араласпай тұрып оларға ұм, уақыт беру керек сияқты осылайша уақыт берілмегенде кетіп қалды басшылық кетіп қалды кейбір ойыншылар кетіп қалды нәтиже жоқ не чемпионат жоқ чемпиондық ыыы ә, титул не еурокубокт топты кезең жоқ иә еврокубок ол өте ұят болды ғой мынандай ой даят мысалы бекхан шайзада былтыр мұхаммеджан сейсен екеуі керемет маусымды өткізіп шықты керек кезінде бір бірлерін ауыстырып жүрді соыен маусымның басында алады да карло сенчичті алып келеді негізі қағаз жүзінде карло сенчич мықты қақпашы хорватия ұлттық құрама командасын жастар құрама командасында ойнаған венгрия чемпионатында мықты тұрған мен жаңағы он төрт жасымда негізі жарақат алғанм футболда ше мсонымен жаңа жаңағы футболшы мансабымды аяқтағамда ол кезде де мен қағаз жүзінде мықты болушы болғанмын бірақ енді қазір мен трансфердің алдында мықты ойнады ғой венгрия чемпионатында мықты ойнады бәрібір де иә мықты ғо мықтысы мықты ғой не үшін келді өйткені лимит жоқ легенрді алып келе барсаң бұрын мысалы бекхан мен сейсен не үшін ордабастың негіз негізгі қақпашылары болды қазір не үшін оларға орын жоқ өйткені бұрын легионерлерге лимит болды қақпашының позициясында бір 13 команданың он командасында мысалы қазақ қақпашылар тұратын еді иә yeah. шамамен и yeah. өйткені енді айырмашылық <қас> топ... емес еаэс елдерінен негізі с жалпы айырмашылық аз да мысалы легионер қақпашы мен біздің қақпашымен айырмашылық аз деңгей бойынша ал енді жартылай қорғаушылармен айырмашылық өте жоғары бізде қазақстанда жартылай қорғаушылар жоқ сол үшін легионерлердің сол көбінесе сол позицияларды жапты сол үшін ойнады енді қазір де андай да ой келеді бізде кейбір сәттерде болады легонер келеді біздің ойыншымен деңгей деңгейлес деп айтайықшы иә yeah. бірақ легенер ойнайды hmm. да кім мысалы игнатович мен үшін мен ә, жалпы ордабасының құрамынан макаренко орда, ордабасы сапында бірнеше мәрте мүлдем әңгімем жоқ макаренкоға yeah. садовскийге yeah. вообще ештеңе айте алмаймын шығады өзінің жұмысын жасайды жалпы сен ордабасын айтысың жалпы қазақстан премьер лигасында басқа да нұсқалар бар ма осындай вариант ондайлар бар ғой көп па көп болғанда бір құрамда бір жоқ дегенде бір екеуі бар ғой бір екі ойыншыдан бар ондайлар шалс деңей ма шамалас деңгей жалпы бехан бірнеше мәрте андай өте өрескел қателік жасап иә сәл анау бапкердің сенімінен кетіп қалған сияқты ондай да бар және жас бапкер өзі айтты ғой бекхан өзі таңдады қай матчта шығасың деп бехано та жалпы косалық қурамнын қақпаысы деп те айта алмаймыз кеуде yeah. сосында бі, бі? so, yeah. осы біртүлі әңгіме ше yeah. мен мына матчка чыгайынчы деп сұранып алатын не әңгіме ол мына матчка шыгайынчы деген мисалы эртең эласикода мысалы кеше болды ғой куртва yeah. өзінің бабында болып тұрады да илунин неотикеледі сіз өткенде мен лига чемпионовтиң финалына шығармаған едіңіз ғой осы ойынға мен шығайыншы десе хорошо сен шығасың дейді да төрт гол yeah. бұл абсурд қой бұндай дүние болмағ мен саған бір нәрсе айтайын қайраттың сапында бір капитан бір футболшы бас бапкермен ішімдік ішті о биыл ма бірнеше жыл бұрын басын айтыңызшы дұрыс құлаққа кірмей жатыр да ба кім ол жоқ жоқ бұрын ба или қашан еді бірнеше жыл бұрын қайраттың бас бапкері осы команданың капитанымен ішімдік ішті мәссағата осы деген келер капитан соңғы соңғы капитандар келер еске түседі местный соңғы бірнеше жылдар болатын болса ол үш жыл бойы ма капитан болып жүрді килермен кекерішкен болып тұр ғой онда жоқ кім үш жыл бұрын кім шпелевский ма таба алмайсың ғой енді жоқ таба алмағанда енді бізде ондай по дейді ғой орыстар бізде бар ондай негізі жоқ енді болай берсін мен оған жалпы қатты қарсы емеспін жоқ енді европада да былай болады ғой отырады ғой иә мысалы ұлттық құраманың ойыншылары жиналып иә жиналып бұл... отырады одан қалса арнайы бір ә, команданың ішіндегі атмосфера дұрыс емес кезде бір клубты немесе ресторанды жалдап алып барлығы манчестер олар көбінесе Нойстан... кешке жазады мысалы не істейсің үйде отыр жүр шығайық деп иә ә. осылай араласты ғой кезінде жоқ шығар мысалы матчтан кейін кейбір кезде біраы демалыс күндері шығар демалыс күндері ма жоқ жалпы енді ол туралы айта беретін болсақ енді ол жеке бас жақсы ереке өз жұмысыңызды жақсы аттадыңыз тақырып табылды басқа әңгімеге өтейік енді басқа әңгімеге өтетін болсақ иә ордабасының жалпы жалпы соңында подкасттың соңында клубтардың енді кімнің чемпиондыққа қандай мүмкіндігі бар екенін айтатын боламыз келесі бәрі біліп тұр ғой кімнің чемпион болатынын басты режиссерді де біледідәріге біледі қайда орындаушыларды да жоқ неге бізде андай да мысалға осындай дүниеге көп алып келеміз неге бізде ә, шынымен де өз күшмейін, ііі ә, мысалға бірінші олай болатын болса егер де бас режиссер болатын болса ә, бірінші айналымда қалай ойнады Yeah. екінші түсінді бірінші айналымдағы алып келген легонерлер дұрыс емес екенін орегамен қырылысып болсын жіберді бұл жерде енді астана туралы айтылып жатыр ғой әңгіме карлитос кетті масурас кетті сөйтеді дағына ыы екінші айналымда бірден грипшиді алып келеді оның қасына джеффрид ченедуды алып келеді сонымен сол ойыншылар бірден нәтиже көрсетіп бастайды иә yeah. yeah. жарайды олай болатын болсасоын so бірде бір рет төреші астананы өлтірмейді кейін неліктен өлтірмейді жақсы ғой өлтірмесе ал оған дейін бірнеше рет өлтірді астана ресми түрде хабарлама шы төрешілер ешқандай команда өлтірмесін деп тілейді баспасөз хатшы текст жазады сосын жарайды мақұл сенің атыңнан шығады келесі жылы сенің атыңнан шығады деп бір болды ғой ол мынау астананың спорт директоры федерация хат жазып жазыпсл кейін бірде бір рет өлтірмеді себебі әңгіме болды енді өлтір федерация мен астана екеуі сөйлесіп енді содан кейін бірде бір рет төреші өлтірмейді қарайық көмектесе мейлі екен бірақ өлтірмеді деген иә басысы жоқболды факттармен сөйлесек сол осы соңғы ойындарға келейікші иә чемпиондық ойындары деп айтайықшы сондықтан ә, астана кімнің қол астында министрліктің қол астында министрліктің қол астында ойнаған команданы өлтіруге бола ма деп осындай логикамен жоқ ондай болатын болса барлығы министрліктен ақша алып отыр ғой бәрі бір акиматтың командасы ғой бұл тікелей алып жатыр бұлар тікелей алып жатыр жоқ енді бәрі үкіметтің командасы ғой қайраттан басқа басқалар әкімшілікке әкімшілікке ақшаны үкімет береді ғой иә олар әкімшілікке бағынады ол басқа әңгіме білмеймін енді бұл жерде толықтай министрлік жарайды жоқ ол астана елмай ойнайтайықшы астана елмай ойын қ өлтірмесе жақсы ғой қай жерде қай жерде ыыы омаров болды ғой иә қателеспесем омаров болды қай жерде немесе осы кеше ақтөбеге қарсы ойында екі ойында да төрешілер бір жерінде жақтасты немесе бір жерінде бірдеңкені жасырды деп айтайық агбонның голы жүз пайыз опсайд кешегі <laughs> одан қалса елімайдың ойында бір сәт болды жанали пайруз айып ішіне кіріп бара жатқан кезде маричкин шалғандай болды бірақ <laughs> пайруздың өзі құлап отыр ол жерде негізі оны қайт, қайталаудың қажеті жоқ соңғы рет төрешінің бұл нақты аяқтан шалған сәяті сол қазақстан кубогының финалында ғана болды кейін мен ондай жайттарды байқамадым қазақстан премьер лигасында иә қазақстан, қазақстан кубогының финалында жоқ соңғы рет болды иә және одан кейін премьер лигада да бір ондай дау болған жоқғой бүкіл yeah. төрешілер орындай тұр жұмысын жасап жатқан He, сияқты бар бар ғой құдайға шүкір қазір иә қайратқа өтейікші астанаға асықпай келеміз қайрат футбол клубы жетісуды жекі де бір есебімен жалпы ордабасын қорытындылайды жалпы ордабасы еврокубокке шығады деп ойлайсыздар ма алдағы қарсыластар өте мықты ғоймен мен, мен сенбеймін мысалы анау қалған екі ойында алты ұпай алады дегенге өздерінде желание болмаса кім жеңеді сонда бұл жерде ыыы қайрат ертең сонымен қоса анау ақтөбе қырсығып төртінші орын алып қалса мысалы шеүшінші үшінегізі үшін жұрға, үшін дейінесе... ордабасы да ақтөбеде өздері де кінәлі ғой енді иә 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 бұл жерде жоқ ақтөбеге келеміз қазір ол оның да бір ордабасы шығады деп ойлайсыз ба шықпайды деп ойлайсыз ба еурокубқа еурокубокқа шығатын сияқты мүмкін үшінші орынме шығу шыға алмайды конференция лига мысалы қараңыз е қайрат ертең ойнайды иә екінші қараша күні қайратқа жеңсе ол чемпиондық таласта қалады сосын ол астанаға тағы да қысым тобылмен ойнайтын кезде ол да оңай, оңай ойын болмайды ә, сосын өз алаңында елімаймен ойнайды елімай егер де өзінің ойындарын жеңетін болса олар да сол төртінші орынға мүмкіндік ал ақтөбенің ойынын қарайтын болсақ біреу жетісумен біреуі шахтермен ә, екеуін де жеңуге болады үштікке сенімді кіріп алса төртінші путевкаға қырғын талас болып кетуі мүмкін бұл жерде Үйім. білеміз ғой ақтөбе егерде үштікке кіріп жатса төртінші орыжоқ менің айтқым келгені мына ойынмен мысалы ордабасы алдағы екі ойынд да жеңіліп қалуы мүмкін ғой иә әбден мүмкін иә қайратқа келейікші қайрат жетісуды да жоқ yeah. сол yeah. елмайға қарсы бірінші бәсекелес елімай болып тұр ғой yeah. иә елмайға қарсы ойында шешіледі ғой иә yeah. иә yeah. қайрат жетісуды да ұтты екі де бір есебімен ө, екі қорғаушы екі бұрыштамадан гол соқты тағы да көп жанкүйерлердің ойы кетіп жатыр осы ойында жалпы білмеймін енді маусым соңында тр бәрі слиф болып кетеді ғой бізде қақпашысы жетісудың екі сәтте де дұрыс емес ойнады дейді офриарад гол соққан кезде секіретін еді қолын созса жететін еді бірақ неге жетпей қалып жатыр дейді да қайраттың жетпіс жылдығы ғой биыл дейді жетпіс жылдығының қатысы қанша егердеекіншілигдасондай 30... 30... онаы бірден премьер лигаға келіп бірден мықты қақпашы атана ма жоқ әрине анау қақпашының ыыы ә, послужной списог бар ғой қандай командаларды ойнадымысалы цска бар ма локомотив бар ма жоқ әрине екінші дивизионда ойнайтын командалар әрине осындай қақпашылар арасында қате жіберді м сондықтан да ол кездейсоқ жағдай қайраттың мінезі бар соңына дейін беріліп ойнайды анау рафэль оразбахтинді осал ыыы ә, бас бапкер деп айтуға шамам келмейді себебі ол да мықты яғни оған да мүмкіндік беру керек сияқты иә келесі жылы анау киржаков кирилл текер сияқты бапкерлерді шақырғанша рафаэль оразбахтинге сеніп чемпиондық команда жатақтауға жасақ, болады ғой мхм иә егер де осы жылы чемпион болмаса да бәрібір үш төрт позицияға мықты бір футболшыларды шақырып чемпиондыққа таласуға болады қайраттың жалпы ойыны ә, осы мысалға қайрат ә, өзіне де бір өз өзін аяғынан шалды десек болады ақтөбеде жеңіліп қалды ғой бір есебімен ше ә, негізі ойын барысында жақсы ойнап жатты көп соққылар берді бірінші есепте алға шықты бірақ сосын жауап алуда бірнеше мүмкіндіктер болды сол ойында иә қолдана алмады ақтөбе керемет адр сумаев екінші таймда шықты арман кеңесов екеуі алдағыны нәтижелерді керемет жасап жаңа камбэк жасап кетті иә екі де бір есебімен жеңіп сол кезде ой болған еді қайрат тіпті чемпиондық таластан шығып қалды ма дегенде бірақ ордабасы екі рет қатарынан тобылға ұтылады одан кейін жеңіске ұтылады қайрат қазір бірінші орында жиырма екі турдан кейін қырық бір ұпаймен қателеспесем иә дұрыс иә yeah, солай және енді қазір екі ойын тұр біреуі мен нағыз ә, кім чемпиондық таласта қалатын ойын үхін. одан кейін қайрат атырауға қонаққа барады атырау биыл өз алаңында бір ақ рет жеңілген екінші турда жетісуға қарсы одан кейін кез келген топ клуб келеді тең нәтиже немесе жеңіп жібереді кеше де мысалға елімайды жеңіп тастады өз алаңында жалпы қайраттың мүмкіндігі туралы айтайықшы осы маусымда ма yeah, иә осы маусым ғой енд ә... осы маусым туралы айтып жатырық ер жалпы айта беріңіз қайрат ордабасыны жеңеді менің пікірімше себебі ордабасының футболшылардың мотивациясын бәріміз көріп тұрмыз кекер олармен қоштасып өзі ар жазыпты иә бірақ та арызын басшылық қабылдамады дегенмен ойышылардың өздері де команда ретінде де дайын емес сияқты сондықтан да қайрат жеңіске жетеді мен қателеспесем ойын алматыда болды болады ғой иә ыыы сондықтан менің пікірімше қайрат фаворит жеңіске жетеді соңына дейін беріліп чемпиондыққа таласады бірақ та астананың қарсыластары осал болмаса да бәрі де анық көрініп тұр ғой атырау жеңіледі қан тәңір стадионында кейін доблн ойнайды жетісу да қантаңірі стадионында емес орталық стадионда орталық стадионда ғой орталық қарсы иә оны ә, лига басшылығы шешті ма әлде ә, клуб солай шешті, шешті ма? клуб шешті себебі анау ә, ыыы деңгейі сай келмейді екен иә мысалы трансляцияны көргенде көзім ауырды иә yeah, ол ыы оған да камараның өзі де шағым түсіріп жүр себебі ол қапталда ойнайды ғой yeah, иә басын көтеріп жаңа ойыншыларды іздеп қайтадан алаңға қарағанда допты көрмей қалады екен м <laughs> себебі yeah. ана лед көзге қатты тұрады көзінің несін настройкасын өзгертіп yeah, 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 yeah. жібереді да иә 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 алаңға қарап көрмей қаламын деп сол үшінде былай қарап тұрсақ енді орталық стадион алматының астана камара ма ям камара оң жаң басына келіп жатыр ғой кәдімгідей кез келген ойын жеңіп келе жатыр ғой осы уақытқа шейін жүз нәтиже ғой біреуін жеңілген жоқ әлі бәрін жеңіп келе жатыр иә yeah. hmm. қайраттың өзін жеңіп кетті ғой қайратта сол басты мәселе мысалы алдағы екі ойын жеңсең де барлығы астананың өз қол, астанан тұрды, ө, сол астананың қолында болып тұр да сол қиын болып тұр енді астанаға жанкүйерлік ететін бірінші команда ғой қазір мхм қайрат негізінде біз білеміз ғой осы соңғы бір екі жылдары тек қана өзіміздің балаларымыз ойнаймыз арасына бір екі ақ легионер алып келеміз деді бірақ осы жазғы трансферлік ауысымда ә, түсінді аздап жетпей жатқанын әлі жетпей жатыр негізі иә yeah, бірнеше легионерлер келді кромыйка келді юк станоев келді мартинович келді жоқ енді бұрыннан бар ғой осы осы жазда жазда келгендер солар келді дағыны жаңа бірден құрамды енді күшейтті деп айтсақ болады себебі тәжірибе тәжірибе келді соның арқасында қайратта жақсы нәтижеге қол жеткізіп жатыр енді ақтөбеге келейікші ақтөбе кеше астанаға жеңілді екі де нөл есебімен тағы да ол жерде слив деген әңгімелер болып жатыр агбо дұрыс түспей қалыпты втж дәл басына салып берді ромеро ашық қақпаға гол соқпады дегендей жалпы ромероның осы уақытқа шейін он төрт ойында қатарынан гол соқпай жүргенді айту керек қазақстан премьер лигасында бірақ доминиканы республикасына барады да екі ойында екі екі голдан ек соқты бір бір голдан екі гол соғып келеді үнемі ол қазан айында да және қыркүйек айында да антигуа и барбуда сияқты командаларға қарсы шығады ғой иә сондайларға барып гол соғып ырза болып келеді мынандай yeah. сұрақ ақтөбе астанаға қарсы ойыннан алдын үш апта демалды иә yeah. ойнаған жоқ ромеро ақтөбе қайраттан ойыннан кейін иә қайраттан кейін үш апта демалды иә yeah, демалды маусым қызып тұр иә yeah, жолдастық матчтар болған жоқ дубльмен де ойнаған жоқ и yeah. кейбір ойыншылар ұлттық құрамаға барыпты иә yeah? uh -huh. кейін тағы да бірнеше күн демалыс болды иә и жалпы басқа yeah. <laughs> командалармен салыстырғанда бір апта десек те болады айырмашылық и басқа командалар екі апта деналды ақтөбе еще үш, үш апта ол жақта үш апта деп айтудың қажеті жоқ сияқты керісінше оқ соңғы ойын үш апта болды ғой соңғы ойын үш апта бірақ басқа командаларда екі апта айырылыпиә айырмашылық жоқ болған кезде ойыншылар жаңаға... мен керісінше жаңа бапкер үшін бұл уақыт ұтымды пайдаланатын ұтымды дегенде оларға да тәжірибе керек қой практика дейді ғой сондықтан да арасында жолдастық матчтарға шығу керек жоқ он бір ойыншы бұрыннан бастап ойнап жүр енді жолдастық кездесу туралы ешнәрсе айта алмаймын бірақ бас бапкер жақынырақ танысып мүмкін жаңа бір ыыөз алы келд тактикаларды ойластыратын уақыты болғаны керісінше плюс деп ойлаймын мен кеше сол ө, неге осы әңгімеден бастағаным кешегі ойынды қарап отырсақ кейбір жерлерде білмеймін может шынымен де жүгіргісі келмеді ма үлгергісі келмеді ма мен оны біредің біреу біреумен сөйлесіп жатқан кезінде ондай болып жатса да жанында тұрып бүйтіп өзім оқып ештеңе көрген жоқпын бірақ менің қарағаным бойынша физический кондиция бабында емес иә yeah. үлгермейді не добежал не успел деген темалар болып жатыр да кәдімгідей yeah. сол үшін де а астана үш күнде үш күн сайын ойын ойнап жүр кәдімгідей оларда демалуға уақыт жоқ yeah, қазіры yeah. ә, бірінші таймда нәтижені жасап тастады ойынның он сегізінші минутына ма соқықты ғой грипш иә иә yeah, yeah. болды содан кейін екінші таймда екеуі де жүрді ғой сөздің шыны керек астана демалып жүрді ақтөбе түк істей алмады кеше ойыннан кейін леонов мырзаға сіз сұрақ қойдыңыз өте бір ашулы болды ма бір бәле болды иә сол туралы айтып берсеңіз жоқ ашулы бол деп жоқ келесі біз ойын туралы ештеңке айтпаймыз деген енді не әңгіме онда не үшін сен пресс конференцияға келесің ойын туралы туралыештеңе ол әлеуметтік желілерге кіріп ыыы слиф болды деп ыы осындай ақпаратт ойын туралы ешнәрсе айтпаймыз слив туралы айтайық жігіттр деп ше иә ойлаған шығар журналистер слив жайында сұрайды деп сондықтан да сұрақтарызға жауап бермеймін деп осылайша отырды бірақ та мен жоқ келісім шарт жоқ сонда жоқ болмады сол негізі андай федерацияда б ойыннан кейінгі пресс конференцияға бару ғана міндетті алмінде барып алып жігіттер сұрақтарыңа жауап бермеймін сенің сұрағың жауап бермеймін сенің сұрағың жауап берейін деп отыруға да болмайтын шығар ендісто галочка қойды жаң штраф төлемеу үшін ба сонда иә иә соны да қарастыру керек ар жақта подпункт ретінде иә бірақ та ашылу деп айта алмаймын негізі жеңіл болып отырды ғой жеңіл болғанда сол ойын жайлы ештеңе айтпаймын дегендей енді сен команданың бас бапкерісің чемпиондықтан кәдімгідей айырылып тұрсың yeah. сен айту керексің ғой не болғанын сен қаншама жанкүйерлерің бар иә yeah? yeah. ақтөбеден келіп қаншама yeah. жанкүйер yeah. келді мысалға қайтадан толтырды олардың бәрі өзінің жеке ақшасын құртып келіватыр уақытын жұмысынан сұранып келіватыр мысалға yeah. ше сен турасында мен ойын туралы ештеңе айтпаймын иә мысалы қазір жоқ біз жоқ мен болған жоқпын мен неден көрдім біз мысалы подкаст түсіріп бастаймыз да достар бізде подкаст осындай бірақ біз ештеңке айтпаймыз деп бір сағат отырамыз біреуімізге қарап көрерменнің уақыты ше әлеуметтік желіде мен бір рет көрдім виктор гончаренкоғо төрт сұрақ қояды жоқ егер шы мәнінде сондай болса болсанме тұрады ғой жарайды ладно спасибо спасибоодай станиславд да бар ғой ресейдң бірде бір сөз айтқан қарастыру керек деп ойлаймын мен иә негізіне жалпы ыыы жалпы міндеттеп қойған сол үшін келіп кете салғанда ғой сыйластық таныту керек қой мхм иә енді ойынға оралайық қайтатан м ар жақта жалпы астана мен ақтөбенің деңгейі екі түрлі екенін жермен күкітей деп айтпай ақ қояйын бірақ бәрібір де футболшылардың шеберлік деңгейі ііі астанада жоғарырақ екенін мойындауымыз керек қой конференция лигасына шығып отыр осыған дейінмі жеңіс сериясы қанша келе жатыр ойын қойылған қайратты да тура осылай жеңіп тастады басқа да қарсыластарды ұтып жүр бұл жерде ойын бойынша бабаянның командасы мықтырақ болды деп жайй нүкте қойсақ болады негізі иә түсінікті ақтөбенің қорғанысндағы қателіктері жайлы жаңағы слив бойынша кетіп жатыр ғой иә сонда бас... қателік жасағанның қателік жасаған ойыншылардың барлығы слив жасайды дегенге келе ма сонда әдейі солай берді в это жолы әдейі камаран аяғына салып берді анбо жүгірмеді дейді ол жерде агбо емес негізінде қарап тұрсақ былай енді футбол жағынан тактика жағынан разбор болсақ төрт қорғаушы өте төмен шацскийге қарсы ойнады сол кезде ә, және ортада ромб болып тұр ше бұлар бір футзал көп көріп қойған сияқты футзалда ромб болып қорғанасың ғой yeah. екі жартылай қорғаушы ә, артқа струме мен акбо негізі төмен түсу қажет еді себебі мына жақта иә втж болды пас асырылды бартелес втжның арқасына тиіп кетті дағғана ортадағы грипшики грипши енді бұл жерде өзінің дәл осындай бос кеңістер тауалатынын көрсетіп отыр ғой баспен бас берген yeah. ше сонымен қоса ол да қателік қой енді бас берген қателік yeah. қой бірақ енді оның басында не болып жатқанын білмейсің ғой yeah. может артында біреу тұрды деп ойлаған шығар мындай да осы туралылында әңгімелер болды ғой екі үш апта бұрын естіп қалдым мысалы чемпиондыққа талап жатқан бір бес команда бар мақұл тоғылмен алтау дейікші жарайды ерокубке талас жүрген кейін шахтер ұшып кетті солардың арасында командаларда мотивация жоқ дейді да мысалы ақтөбеде енді екі есе мотивация ғой бұл жерде мысалы анау командаларды да сливать етті деп айта алмаймын ше мысалы жетінші мен он екінші орындағы командалар мүмкін емес өйткені жоқ олар керісінше ұпай ол тартып алыпжатырғой керісінше ұпай тартып алып жатыр -тарты? өйткені <с -тарты> әр командада жеңіс үшін сыйақы бар ақтөбеде чемпиондық үшін сыйақы бар бұл жерде ақша деген ыіы ә, мотивті мен көріп тұрған жоқпын мысалы в осы жасаған қателіктер үшін мысалы мынанша ақша алды дегенге мүлдем сенбеймін өйткені керісінше ақтөбе астананы жеңсе оларға сол иә двойной тройной премия беріп жатқан шығар біррет yeah. бар иә бұл жерде ойыншының деңгейі осындай мынандай да сосын менде мынандай сұрақ туындайды да егерде сен маусым бойына ойнап келе жатасың сен клубтың алдында чемпионский амбиция қойылады деп жайлап қазір елу айға өтіп кетеміз чемпионский амбиция қойылады бірақ сен осы чемпиондыққа бір қадамға келіп тұрған кезде сен не үшін ойынды сливать етесің деген де ой туындайды да мысалға сенң e. маусым бойына жасаған жұмысың ойлашы e. -e. ананың бәрін жинайсың қанша жұмыс қанша ұшасың e. ақша құртасың и сен соның бәрін соңында келіп төгіп тастайсың мысалы өткен жылы барселона псжны жеңіп тұрып аруха қызылаа алып кетті ғой сондаруха да сливать етті ма деген сұрақ келеді да жоқ енді ол біздің сол қазақ футболының тағы да бір ерекше жалпы енді ақтөбе футболшылардың деңгейі төмен сол үшін де қателікті астанаға қарағанда көбірек жасайды сосын иә мынау ақтөбенің де несі шабуылына да келетін болсақ жалпы бір кеше иә керемет бір шабуылда ойын көрген жоқпыз ғой дырсымаев ойында мүлдем болған жоқ ыы гандоланың жарақатына да күмән алып ватқандар бар ы ол жаңағы шығу керек еді шықпай қалды дегенде ромеро он төрт ойын бойы гол жатқан жоқ жайражан мүлдем ойында көрінген жоқ мысалға ше кеңесіп бір тырысып жүрді втж алыстан бір соққы бағыттағаны бар басқа бір мына ойыншы жақсы деп айта алмаймыз негізінде жалпы құрам ретінде бір сүреңсіз ойын көрсетті де жеңіліп қалды елімайға келейік елімай жоқ мысалы сливать етті дегенде былай болады да мысалы ақтөбенің ойыны жүріп барлық командаларды жеңіп сол астана сияқты келе жатып кейін барыпосы осы, осы ойынға келіп болмайтын қателіктер жасап мүлде сүлеңсіз ойын көрсетіп нашар матч өткізіп жеңілсе мейлі екен да жалпы астана фаворит болды ойын алдында иә мысалы сливать етіп керісінше ақтөбе бабында бүкіл ойыншылар дайын ө, келіп мына астанадан жеңілгенде сол кезде ғана сұрақтар болатын еді ал қазір ө, ойын алдында аутсайдер ақтөбе жеңілді иә yeah, фаворит мықты команда ұтты болды басқа сұрақ жоқ қазір қарап отырмын да иә yeah. Ә, ақтөбе осы маусымда топ алтыға қараған ойындарын қайратты бір ақ рет жеңген екен иә yeah, үшө есебімен осы алматының орталық стадионында астанамен тең ойнаған қобыланды стадионда, стадионда екі де бір иә сол қайрат, қайрат да. екі рет жеңді енді қайратқа жеке мотивация астанамен тең ойнаған ордабасымен тең ойнаған елімайды қазақстан кубогының плей оффында жеңіпті өз алаңында сосын тағы да ұтылған тобылдан екі рет жеңілді ы ә, мына жерде тағы да ордабасымен бірде бір ойнаған майдан жеңілген тобылдан жеңілген және астанадан жеңіліп отыр сонда топ 6-дан, енді өзі топ алтыға кіреді қалған бесеуінің біреуін екі рет жеңген ол қайрат енді yeah. қайратқа қарсы ақтөбе ойыншыларына кеше келген ойыншысы да ерекше мотивация алатынын білеміз ә, елімайға өтейік елімай да жақсы келе жатты ыы ә, соңғы үш ойын қатарынан жеңілді Mm -hmm. жеңілген қоя берсін mm -hmm. бір гол жоқ иә yeah. жетісуға екі астанаға үш нөл атырауға бір нөл mm -hmm. мәселе неде карпович карпович астанадан кейін ойыннан кейін айтты көп ойыншылардыңы ә, жаңағы Характер жетіспеді mm -hmm. көбісі характерден ұтылып қалды бұл жерде ыыы ә, характерден жеңіліп қалды және келесі маусым біз бізбен бірге кім қалатынын кім қалмайтынын біз өзімізге түсініп алдық дегендей әңгіме ғой менің естуімше кейбір ойыншылар өздерінің кететіні жайында біліп тұр ғой сондықтан да басқа командаларға хабарласып бас бепкерге орын бармаған ма келесі жылы деп егер келсемше осындай ақпарат пайда ә, болды сосын кейбір шетелдік футболшылар мысалы квентин карнет ол маусымды мықты бастады сонау түркияда мықты ойнады капта, ә? ә, та, бірақ та ә, осы маусымның екінші жартысында мүлдем ойнамай қойды кейбір ойыншылар кетіп қалды тюб сияқтылар иә тамбе иә yeah, қазақстандық офутболшылардың жасы келіп қалды кейбір футболшылар перцух сияқты мұртазаев біресе ойнайды біресе ойнамайды олардың да формалары олар да бабында емес сияқты. Үм. сөйтіп осы командаға көшбасшы керек корзун ғана жалғыз ойыншы бар болды свиридов біресе ойнайды біресе ойнамайды гол соғады кейін отырады пайрус гол соғады ассист жасайды отырады андрей карповичтің басты мақсаты енді орындалды ғой келесі жылға шарты бар енді келес а, есімше, келес жылға, а, келесі жылы қалады менің естімше елмайға келесі жылы одан да мықты футболшылар келеді себебі команда чемпиондыққа таласады иә yeah. себебі облыс әкімінің амбициялары бар ғой стадион стадион салынайын деп жатыр кеше республика күні академиялар ашылады алаңдар ашылады а, сөйтіп осы құрамның кейбір ойыншылары басым бөлігі деп айтуға болады негізі кетіп қалады яғни hmm. келесі жылы біз басқа команданы Ө, көреміз және де соңғы турларда оларда мотивация жоқ mm -hmm. жетісуға ұтылды болды мотивация бар мінез жоқ мінез қайдан болады бас бапкерден болады бірақта андрей карпович мотиватор деп айтуға шамам келмей, келмейді mm -hmm. талғат байсуфенов иә ол мотиватор mm -hmm. ә, кейбір басқа бас бапкерлер олар мотиваторлар бірақ карпович мотиватор, елі алдағы жеңістері ше иә алдағы жеңістері yeah. сол мотивацияның арқасында ә, деп ойлаймын басқа командалардан мықты емес жалпы мотивация соңғы минуттарда мысалы ы алғашқ айлалымды еске түсіретін болсақ соңғы минуттарда гол соғып жеңісті жұлып әкетіп жатты енді өз алаңы түсінікті өз алаңында кәдімгідей ерекше мықты ойнайды кеше жеңілді иә сырт алаңда көп ұпай жоғалтып жүреді керісінше максимум көрсетіп келе жатқан команда сияқты көрінді осы жеңіс сериясында қазір қайтып өз деңгейіне төмен түскен сияқты көрінеді маған жалпы елмайды мысалы сіз барлық қазақстан премьер лигасының клубтарын тізіп құрам бойынша ғана яғни қағаз бойынша ғана құрам құрамды салыстыратын болсақ қай орынға қояр едіңіз астана бірінші болсын ордабасы екі кейін елмай құрам бойынша ма иә дәл қазір жазғы трансферлерден кейін грибшичинеду сияқты ә, барталец сияқты ә, калаце сияқты ә, футболшылар келді ғой енді ә, астана бірінші орында екінші орында мүмкін ордабасы футболшылар yeah. үшінші орында ақтөбе кейін қайрат елумай -ке mm, yeah. тобыл ше төртке тобылды қойықты иә тобыл болад, негізі yeah. болады негізі иә құрамдары мықты бірақ та бас бапкерлері жоқ uh -huh. өкінішке орай Ө, нұрбол жұмасқалиев тәжірибесі жетпейі ма әлі дайын емес сияқты осындай деңгейде жұмыс істеуге mm -hmm. оны басында анау кім зидан дубльден бастады ғой иә рауль да ә кастиляны yeah, yeah. жаттықтырды оған басында жасөспірімдерді беру керек сияқты тобылдың и yeah. жас ойыншыларын кейін ғана футболшыларды беру керек ол кісі бір спорт директоры ма mm бірден -hmm. көп жерде еме спорт директор mm -hmm. техникалық директор болды бірден yeah. а ә, жастар құрамасында қайрат нұрдәулетовтың ассистенті болды ғой негізі стандартқа стандарттарға жауап берді иә yeah, сол себепті де бірден бас бапкерге айналды елмайда бірінші маусымнан ақ чемпион болу керек деген мақсат қойылмаған сияқты мына да құраммен ше болмаған маусым. бірақ та раздевалканың өзінде футболшылармен сөйлесемін ғой біз соңына дейін сенеміз шынымен де ондай арманымыз бар дейді бірінші жылдан бері бірден чемпион атану деген енді бәрімізде арман бар ғой бәрібір де бірақ ең маусым керек, мау, маусым, да. маусым басталған кезде мысалы елмайды чемпионға ешкім қоймады ғой yeah. асып кетсе сол төртінші орын сосын футболшылар алады ол да маңызды нәрсе yeah, yeah, өте маңызды қазақстандық B футболшылар көп жалақы алмайды олар и yeah. ы ә, шетелдік футболшылар бірнеше есе көп жалақы алады yeah. қазақстандық футболшылар азалды ә, аз жалақы аз yeah, yeah. алады біздің комментатор кейбір комментаторлар одан да көбірек ақша алады мана футболшыларға қарағанда жоқ жоқ комментаторлар ең футбол футбол индустриясында қазақстан комментаторлары ең аз ақша алатын жұмысшы и оператор бізден көп болады режиссер трансляции бізден көп алады эфиршиктер бізден көп алады ең аз ақша төленетін бізге негізірас білмеймін сіздерге ғой енді кө он бес мың теңге бізде сіздер ғой өткенде жазып көбейтіп алған бізде ондай емес оператор болып камера созсамыз ол жиырма мың теңге береді жоқ айына қырық елу эфир e жүргізеді енді ол қыры елу эфир дегенің ол сенің мың сағатың ғой қырық елу эфир болады да кейін трансляциясын жүз сағатын жұмысыңның сапасы төмендейді комментаторда максимум он бес эфир болу керек иәдұрыс айтасың келісемінп дегенмен кейбір футболшылар бір миллион 500 жүз мың ондай жалақы алады иә көп емес қой енді енді көп емес денсаулықтарын кетіреді дұрыс дұрыс ен онымен келісіп отырмын келіі жңағы комменрашуланып кеттім да комменолады дегенгеше одеш иә масқара түсінікті елімайдың енді маусымдағы енді басты қазіргі тақ мысалы мен айтқым келгені жаңағы егер ақтөбе үшінші орынға көтеріліп кетіп Ө, кейін елімай төртінші орында болып еврокубокке қатысып кетсе вдруг ага. ә олар үшін енді аса сәтті маусым ага. сол ол, бас сол айтайын деп отырмын ғой негізі енді басты таласатыны сол алғашқы еврокубокке немесе ақтөбе үштікке кірініп жатса сол төртінші орынға иә yeah. таласатын болады сәттілік тілейміз өткенде семей қаласына барып келдік бір ұнағаны маған аынау таблоның астына аффирмация қылып қойған да енді жаңа өзінің үш осы уақытқа шейін үш рет чемпион болған жылдарын және жиырма жиырма дегенде екіні жазғанда нүкте қойып қойғаншы ана жерге әйтеуір бір санды жазамыз жиырма сегізде ма бастысы отыз болып кетпесе болды сол соған дейін жетулеріне тілектеспіз кім қалды айтылмаған тобыл тобыл үшін енді тобылда да қалай ойлайсыздар төртінші орынға мүмкіндік бар ма енді үштікке кіре алмайды ғау тобыл мүмкіндік бар бірақ та математилық алда оларды мықты бір қарсылас күтіп тұр ол астана иә астананың бөлек мотивациясын білеміз ғой енді а сондықтан да астана фаворит бірақта тобыл кем дегенде бір ұпай алуға егерде төрт ұпай алса мүмкіндіктер пайда болады егер де керектері ұпай жоғалса бірақ та шынымен де оларға алты ұпай алу керек сонда ғана мүмкіндіктері жоғарылайды бірақта матчтар қиын болады екінші матчтар кім қайсар қайсар иә иә қызылордада өтеді бірақ та қайсар қызылорданың орталық стадионы иә мықты ойнайды ғой мықты ойнайды мықты иәаарсыоады тұранды жеңді шахтерды бес те бір есебімен ақшасы жеңді айбар жақсылық хеттрик жасап жүр деңізші иә төрт төрт гол соқты ғой соңғы екі матчта и біздің премьер лигада ешқандай команданы менсінбеуге болмайды негізі иә мысалы бүйтіп санап отырып так қайсарға қарсы ойнайды ба онда автоматым үш ұпай деп айтуға мүлде болмайдыұн олай болған негізі негізі ыы бір футболшыдан сұхбат алдым ғой ол айтады әрбір турдың сексен пайызының матчтардың нәтижелерін білемін дейді алдын ала дейді Айтса енді ставка қойсай қоятын шығар оны айтқан жоқ қой маған айтпайды ғой пари матчта лимиттері жоғары соған қойсын пари матч тонасын мүмкін басқа анау шетелдік компаниялардан қояды ғой енді ол жақта лимит жоқ қой иә түсінікті енді ол енді өтірік болып қалған сияқты сенбедім шыны керек неге сексен пайыз өтір өзі айтты ғой мен мен айтқан жоқпын өзі айтты ғой бұрын бұрын бұрындар, бұрын мысалы бұрын астана қайрат тобыл ә, шахтер ертіс олар олардың күштері бір бөлек қой аутсайдерлер, оқ аутсайдерлер оқжетпес жайық, жетісу сияқты командалар ә, аутсайдерлер қатарында болды атырау болды ол кезде қайсар болды арасында дай сен жүргізесің ғой матчты мен комментатор болдым ғой алты матчтың ішінде үшеу мен жүргіздім сосын алдын ала білемін мына команда жеңіске жететін экспресспен тіксең вообще жүз коэффициент шығады ой нәтижені білсеңше мынау жеңеді yeah. жеңілмейді деген сияқты хотя қазір керісінше топтар астына түсті и аллар керісінше mm -hmm. көтерілді иә yeah. сөйтіп орта деңгей көтерілді yeah. бірақ та чемпионаттың деңгейі көтерілді деп айта алмаймын иә иә дұрыс айтасыз чемпионаттың деңгейі көтерілді деп те айта алмаймыз иә жалпы түсінікті соңғы сол чемпиондыққа таласып жатқан басты үміткер астанаға келейік астана ертең отызы күні өз алаңда деп айтайық тырнақшаның ішінде орталық стадионда атырауды қабылдайды ә, сосын тобыл және жетісу оның арасында пафос бар кибірде. Ә, астананың бүкіл ойыншылары бапкерлік құрам григорий бабаян ә, бізге ә, біз мақсатты орындадық конференция лигасының негізгі кезеңіне шықтық бізге енді чемпионат маңызды деді тіпті өліске екінші құрамдыд апарып тастады ол жақтан жеңіліп қайтты көптеген біздің ә, жанкүйерлерге де енді бір месседж шығар неге қазақтар шықпайды дегенде шықты ғой не болды дегенде ой келеді иә yeah. yeah. дәл осы астананың ойынына келетін болсақ бірақ ә, бұл жерден жаңаға жаңағы бәс дейді ғой андай бәс емес енді кәдімгі бірінші құрамды жібермегені өзінің нәтижесін беріп тұр да ақтөбені сенімді өз алаңында жеңдіи yeah. ә, жалпы енді бірінші айналымда сенді ма біреу астана осылай камбек жасайды дегенге жоқ сенбедім шыны керек үштікке таласады деп сендім бастысы ол ыы ә, төрешілермен сөйлесу төрешілер астананы өлтірмесін деп ә, ә, арнайы астана бірнеше рет хабарлама үндеу жасады деп айтуға болады иә содан кейін төрешілер жақсы жұмыс жасады атқарды ешкім өлтірме осы маусымда төрешілер қай команданы қаттырақ өлтірді дейік негізі жиі өлтірді кімді мысалы мысалы кейбір командалар он екі рет пенальти соғады кейбір командалар бір екі пенальти ғана соғады кімге қарсы болды менің бір нұсқам бар сіз өзіңізің нұсқаңызды айтыңызшы бірінші менде бір жақсы нұсқа бар қай команда төрешілерден жапа шеккенін айтып берейін менің ойымша атырау бірінші мүмкін атырау иә иә өйткені кубокте таяқ жеді премьер лига ойындарында біраз күйді былай қарасақ топтардың көбісі жылады ғой енді тобылда елмай да атыраудың кір шашы болмай тұр ғой бұл жіберді ғой ә, жалпы төрешілердің қателігі деген ол адами фактор да бір жағынан yeah, yeah. сосын мынау кез келген ағылшын премьер лигасы болсын ла лига болсын чемпиондар лигасында қателіктер болып жатады тұрады болып тұрады сосын олардың да басшылығы жазады жаңағы энтони тейлерді біздің ойынға қоймасын деп арсенал жазып жатады yeah. өмір бізге қояды біздің ойыншыларымызды қуады сол жерде ағылшын премьер лигасы маусым алдында әр төрешінің қай клубқа жанкүйерлік ететінін жазып шыққан yeah, постта шықты ғой yeah. иә одан қалса мынау соңғы ойыншыларын арсеналдың алаң қуылып кете беретін болғаннан кейін ол туралы да жазып жатыр и yeah. енді клуб жазды екен деп ыыы ә, жаңағы организация дейді ғой бізде енді кфл ғой yeah. одан бір ойбай осыларды бір өлтірмекші емес төрешілер керісінше ыыы ә, екі есе назарын аударып кәдімгідей иә hmm. бүкіл ойында тоқсан минут бойы ойынды ойлап үйде не жатыр екен қазір гостиницаға барып не жейді деп ойламай таза ойында жүрсе мысалға бұл да бір мүмкін төрешіліктің өскені шығар себебі адам енді таяқ жемей өспейсің ғой иә yeah, вар пайда болып негізі біраз азайды ғой шыны керек беспределдар ше азайды й азайды жоқ деп айтпай ақ бұрындары болды жоқ емес биылдарда енді жиырма екіде мысалы қтбе и иә андай сәттер де болады м деп қалатын бірақ екінші крукта ондай сол финалдың кубогынан басқа енді жалпы сол себеп қана ма негізі үштікке кіреді деген басқа ешқандай фактор жоқ пол тек қана тек қанао жоқ трансферлер болды кейін ыыы химия пайда болды еврокубоктық матчтарда команданың рухын көтерді ғой әсіресе браннан кейін өздеріне сенімділік пайда болдық. бұл қайдағы бір қазақстандық команда ғой чемпионатта ойна, ойнап жатырды. А біз соны бранды жеңдік қой басқа командаларды жеңдік деп камбэк жасадық Құлтүрі. өзіне деген сенімділік дұрыс құрмет пайда болды сенімділік ғой, ә. пайда болған дұрыс бірақ ә. андай менсінбеушілік болып кетпесе болды енді жеңіске қарсы ойында жоқ екінші құраммен команда деп ше иә дұрыс дұрыс негізі иә жеңске қар аздап солай болды негізі иә енді бірақ жеңісі де былай нашар деп айтпаймыз жеңіс жеңіс негізі жақсы орт ортаң қол клуб қой жақсы ортан қол клуб негізі кәдімгідей добротный деп айтады ғой жеңіс мысалы келесі турда кімен ойнайтынын көрейікш мысалы тұран мен қызылжарға yeah. қарсы ойнап тұр yeah бұл ойында бір жеңіске жетеді екем дегендей кейін де лига да көреміз енді ары қарай маусымның қорытындысын айтатын болсаңыздар кім чемпион болады сіздің ойыызш кім екінші кім кімүшінші оынемпион болған ойа жарайды астана бір кешегі матчтан кейін астана бір екінші орын кім болады деп ойлайсыз қайрат үшінші орын ордабасы м бекс мә қиын сұрақ бірінші орын мен екінші орын енді сәл түсінікті сияқты түсі ол астана мен қайрат бірақ үшінші орынға былай қарап тұрсаң ақтөбе командасында мотивация төмендеу сияқты бірақ алдағы екі қарсыласы төменгі сатыларда орналасқан командаларды, соларды жеңіп кетіп мен ойымша ақтөбе үште болатын сияқты мен де сенің ойыңмен келісемін енді мынандай да шығып жатыр енді сізге арналған көбінесе сұрақ келесі маусым 16 алты болады деген де өсектер шығып жатыр менің федерация еіәдейі осы ақпаратты шығарды ғой ыыы ақша алатын телеграм каналдарға осы ақпаратты жіберіп қойды себебі осы қоғамның реакциясын қарайық деп әдейі шығарыптыа кейін ешкім ештеңе жазған жоқ иәнешін мен қарсымын жақын қарсымынжаынм мен қарсымын мүмкін мүмкін бірақ та егер де мемлекеттік тарапынан қолдау болса ақша бөлінсе онда онда он алты аймақта кәсіби команда болады бірақ мен премерлига да. мен оны егерде бәрін степ бай степ дейді ғой жүйе бойынша жасасақ онда болады ал егерде кешегі анау ға қоқ қоқжетпес қайсар сияқты ә, командалардың қарыздары шықса екі бас сонда керек емес ондар. сіздің ойыңызша ой, келесі маусымда он төрт команда болады ма әлде он алты команда бола ма он төрт мен де он деп білемі өзгермейді бұл дұрыс өзгермеген дұрыс тағы сұрақ бұл логикаға сай ғой иә бірақ та қазақстан ешқашан логикаға лоиамлоика болмайды мынандай сұрақ тағы да оқжетпес пен ұлытау келесі маусымда қазақстан премьер лигасында ойнайды шахтер ұшып кетті иә ұлытаудың стадионы жоқ дейді жоқ бар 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 оларға екі жыл берілді арнайы әділет бармеқұлов мырза ө жезқазғанға жақын ғой енді и ыыы облыс басшылығымен де қала басшылығымен жақсы араласады даң алаңға тапсырыс берді ғой үшінші категория иә үшінші категория трибуналар жаман деп шамам келмейді шынын айтсам нормальный стадион өйк қарағанда қарағандаақ анау жасхана стадионына қарағанда жоқ оларға уақыт берілді ғой енді ақырындап ақырынап жөндеу жұмыстарын жасаулайықты от атынан түсінікті бірақ та логистика жағынан ә, өт қиын иә ә, бірақ та анау жезқазғанда әуежай бар дейді егер де қарағанды арқылы барса онда шарша жоқ әуежай бар ғой бар иә бірақ білей. та рейстері ә, тұрақты түрде жүре ме астана алматы арқылы ұша ма деп иә мысалы жоқ оны ешкім білмейді ғой қазақстан қазақстанда барлық командалар сол астана алматы арқылы ғой көбіне иә астана алматы арқылы жүреді ы түсінікті кпл дың онда қазақстан премьер лигасының осы соңына қарай келгендегі подкастымыз енді тағы да астанаға қайтадан оралайық екі ойын тұр конференция лигасында біреуі қонақта павасқа қарсы екіншісі өз алаңында виктория гемарашке қарсы жалпы осы ойында не күтедіңіз, сол сол туралы кішігірім айтайық та сонымен жалпы аяқтайық менің пікірімше сырт алаңда ештеңе де күтпейміз себебі сол баяғы қосалқы құрам барады ыы деңгейін көрдік бірақ та үйдегі матчта матчтарда ұпай алуға болады мысалы виторияға қарсы мынандай мынандай ой болып тұр да егерде сен атырауды ұтып алсаң тобылды ұтып алсаң соңғы ойын жетісумен иә yeah. бұлар енді үш күн ойнап былай да үйреніп жүр иә yeah. неге пафасқа негізгі құрамды шығарып көрмеске деген ой бар да неге екінші құртөркелге баруға болады негізі егер де себебі жетісу бұларға бір ұпай негізі жетеді егер екі рет жеңіске жетсе ыыы yeah. бір ұпай жетеді себебі анау разница жағынан сосын гол голдардың айырмасы голдардың айырмашылығы өзара қат, қарым қатынастың матчтарың жаңаенді астана шығады ғой енді бірінші орынға сондықтан да ыыы Ө... қосалқы құраммен -қо шығып бір ұпайға табасуқа болады жетісу қосалқы -қо құрам акциясын жалпы осы жерден жабу керек сияқты астанаға ыыы ә... еврокубокқа жіберу деген е менің жеке өзімді Ө... қосалқы мынандай қосалқы құрам болмаса болды да жалпы ше хотя бы анау он бір ойыншының бес алтауы негізгі құрамда осы ақтөбеге қарсы ойынға шыққан ойыншылар шықса сәл қал, қалғандар жасыруға болады да кішкене астанов болсын қуаттар барса дейсің ғой иәиәыы быстровтар yes, yes. ә, ә, негізгі құрамдалар yeah. шығып жатса дегенде айтып тұрсың ғой соа отырмын ой мысалы бір жарымыншы құрам деп айтасы орталық қорғаушы ретінде мысалы маричка ойнап берсе ар жақта мынау шабуылдағы негізгі төрттіктен бір екеуі ойнаса мысалы камарамен бірақ ендігрпщи ойнап кетсе кешегі нью қарсы ойында досмағамбетов сейбарнс намди ану деген жақ бар бар ойнайтындар үш ағайындар өте нашар ойнады ғой жоқ ондай әсіресе соңғы екеуі менің ағайыным иә дұрыс мен бұл жерде осыпеннамди туралы айтып жатырмын виторияға қарса өз алаңында ұпайға қол жеткізуге болады деп ойлайсыз ба иә болады әрине әрине мүмкін иә үш ұпай аладывиторияға қарсы ма маеней соңына дейін иә иә жоқ сенуін сенеміз ғой бірақ викторияның әл ауқатын білу керек челсиге қарсы ұпай алады деп ойламайсыңдар ма ба? мүмкін егер де айтсаң мынандай құрам жіберсе челси ма иә себебі қыста қатып қалмайды ма деген ғо yeah. олар қыста қатып қалғаннан бұрін боксингдтай басталады yeah. жалпы челсиге керек па одан қалса қазір челси бірінші орында тұр ғой hmm. екі ойында да төрт гол төртте бе қылып бірақ анау манчестер юнайтед кезінде қаастанға келген кезде енді юнайтедтің екінші құрамы енді нағыз маладия кетті жастар құрамасы елси ю жиырма бір еді екінші құрамда жа ал нау челсидің екінші құрамының өзі де біршама мықты бұл жерде мынау алып кете беруге болады ғой б списогынан да қосымша да жастарды ше соны ойлаймын енді үш төрт енді кімдер келеді тайри джордждар рак сакилар барлығы келеді ғой қақпада гергенсон тұрады деген мудриктар келмей қалуы мүмкін ғой қосалық құраммен шығып жүретін ойыншылар ше мен ойлаймын бір дисаси келеді санчо келеді чизара касадей бетон келеді дюзбеиол келеді осылар келсе болды ғой соның өзі жетіп жатыр дегендей ой болып тұр жалпы иә осымен списокб бар ғой ғойледі списосол тайрик джорс раксаки кімді ачимпонгты алып келмейді себебі онымен ұрысып қалды қазір мен челсидің жанкүйер ретінде бұл жерде жеке қазақстанға деп енді ешкім желаниесы жоқ шығақт жоқ келеді ғой келу керек келеді ғой сіз өзіңіз кімге жанкүйер боласыз мен астанаға жанкүйер боламынс иә себебі бұл жерде қазақ футбол иклуб қазақтың енді футбол клубы ойнап жатқаннан кейін кім келсе де мен дұрыс дұрыс хоть жетісай ойнасын ертең иә мен шардара қаласының боласымын ғойастыңызда көк майка бар жоқ астында денем бар қара бірақ кез келген басқа клубтарға қарсы мен иә челсидің жанкүйерімін қазақстандық емес түсінікті рахмет келгендеріңізге біраз сізге әңгіме айттық деп ойлаймызжалы топтар жиналып қалды ма топтар жиналып қалыпты иә біраз әңгіме айттық біраз Ә, мәселелерге жауап бергендей болдық ә, бастысы менің айтатыным не болса да әйтеуір әділ болса екен дегендей әсіресе топ матч болатын кезде соны жүргізейін деп отырқан кезде мен андай білемін бір күн бір судьялар неғылмаса болар еді дегенше Үм. себебі сен оны эфирде көріп тұрғаннан кейін айтқың келеді айтасың ғой сосын оны көптеген пабликтер андай екі құрамның да пабликтері бар ғой қазір сосын ана құрамың айтады мынау комментатор правила білмейді комментатор мынаған жақтасып отыр екен деген шыны керек қазақстанда бәрібір кім чемпион болса да бірақ әйтеуір мықтысы чемпион болсын иә егер бірақ ақ біреу қателессе айт қател жоқ айтамыз ғой айтамыз айтып та ғой қалма иә рахмет келгендеріңізге бүгінгі біздің студияд қонақта ербол қайыров бексұлтан келімқос және мен пари қазақстан ютuбe каналының жүргшісі әлімжан тасболатұлы сау саламатта болыңыздар